Отанға адал қызмет етуге ант берді. Еліміздің түрлі өңірінен шақырылған 400-ден астам жас сарбаз Қазақстан Республикасы ұлттық ұланының 65-05 әскери бөлімінде ант қабылдады. Салтанатты рәсім қалай өтті? Толығырақ тілшілер қатысын. Әскери ант қабылдау әскерге алынған әрбір азаматтың өміріндегі ең маңызды қадамдарының бірі. Әскери ант беру рәсімі қазіргі таңда әдет-ғұрыптан құқықтық нормаға айналды. Жауынгерге арналған ант әскери арнамыз адалдық, ерлік, отанға және өз халқына әскери борышына адалдығы турасындағы ұғымдармен тығыз байланысты. Ұлым Қоңыратбай Аралбай Құралұлы осы Қарағанды қаласы 65-05 ұлттық ұлан әскери бөлімінде өзінің азаматтық борышын өтеп жатыр. Осы әскери бөлімдегі барша қызметкерлерге барлықтарына алғысымды айтамын. Ұлдарымызды өздерінің рухы мықты, нағыз елге қызмет ететін ұлттық ұландар етіп тәрбиелеп жатқанына алғысымды айтамын. Және де алдағы уақытта ұлдарыма барлық осы қызмет етіп жатырған осы әскери бөлімдегі барлық әскерлерге, жастар базарға сәттілік тілеймін. Ауа райының қолайсыздығына қарамастан ант қабылдау рәсімі салтанатты түрде өтті. 2023 жылдың 1990 айында жедел қызметке шақырылған жас сарбаздар 20 қаңтарда жас жауынгер курсынан өтіп отанымыздың толық қанды қорғаушылармен бір қатарға тұру үшін салтанатты түрде әскери ант қабылдады. Қызметке 18 және 25 жас аралығындағы жас жігіттер шақырылады. Бұл күні ұлттық ұланның Қарағанды гарнизоны 451 жаңа шақырылушымен толықты. Бұл шақыру тобындағылар 2024 жылдың 1990-ына дейін қызмет етеді. Бүгін сарбаздар әскери антын қабылдауда. Әскерге келгелі офицер сержант мырзаларының арқасында көптеген әскери істерді ешкімнің көмегінсіз істеуге және де теориялық практикалық жүзіндегі жаттығулар, дене жаттығуларын, ұлттық ұланның тарихы мен батырлары жайлы және олардың отан үшін істеген ерліктері туралы білдік. Бұл жердегі сержант офицер мырзаларға үйреніп қалдық. Сарбаздар Қазақстанның әр қаласынан келген барлығы да өте белсенді. Отанды қорғаудың асыл мұраттары антта көрсетілгендіктен әр жауынгер оны қабылдау арқылы өзіне жоғары міндеттемелер алады. Ұландықтарға оқу және дайындық курсынан өткеннен кейін ант беруге рұқсат етіледі. Жас жауынгерлер қызметке кіріскеніне небәрі 1,5 ай болса да, қазіргі уақытта әскери алғашқы дағдыларды меңгеріп, отан мен патриотизм ұғымының жай ғана әдемі сөздер емес екеніне сенімді. Сарбаз салтанатты жағдайда ант сөздерін айтқан сәттен бастап ол отанның толық қорғаушысы болып саналады. Сарбаздар еліміздің Ұлытау, Петропавл, Ақмола, Алматы, Шымкент, Тараз, Шығыс Қазақстан облысы өңірлерінен келген. Дияс Әлеме, Жандос Бақытұлы, Николай Шевелев, 5-ші арна.